Кезгелген кәсіп орнында тұтынушы бұрышы болу тиіс. Онда сауда нүктесінің қызмет көрсету орнының толық атауы, өкілетті органның сотқа дейінгі реттеу мекемелердің мекен жайы нөмірі жазылуы тиіс. Бүгін сауда және тұтынушылардың құқтарын қорғау департаменті мамандары қаладағы сауда нүктелерінде жанармай бекеттерінде тұтынушы бұрышының бар жоғын тексерді. Бұл тәртіпке бағынбағандарға әкімшілік жаза қаралған. Былтыр 2023 жылы қорытындысы бойынша үш шағын кәсіпкерлік субъектісі ескерту түрінде әкімшілік жазаға тартылды. Айыппұл алғандар жоқ. Олар енді бір жыл ішінде қайталанса ғана былтыр алып, биылғы жыл ішінде егер де сол жаңағы белгіленген күнге дейін олардың бір жыл ішінде толып бізге оған дейін шағым түсетін болса, оларға кезегінде әкімшілік шаралар алынады. 10 айлық көрсеткіштен 20 айлық деп, мына кәсіпкерлік субъектінің санатына байланысты. Бүгін бізге заңды тұтынушылардың қызметіне байланысты мемлекеттік мекемеден және тұтынушы жаңа қоғамдық бірлестік тарапынан сай жұмыстар жүргізілді. Алғысымызды білдіреміз. Енді біздер қазір осы таңда барлық АЗС-тарда жаңа талаптарға сай жаңағыдай тұтынушы бұрышы жасалуда. Барлық біздің өзіміздің тұтынушыларымызға адал жұмыс жасауға және сапарлы тауар беруге тырысамыз.